Келеферді жаңалықтар. Өткен сенбіде өңірімізде дүлеу дауыл соғып, соның салдарынан жауырға мен шиелі аудандарындағы бірнеше ғимаратқа зақым келді. Шиелдегі 5 мектеп пен бір колледждің және халыққа қызмет көрсету орталығының, сондай-ақ жаңаорған ауданы Төменарық ауылындағы әкімдік ғимараты мен Бесарық ауылдық клубының шатыры ұшып кетті. Сол күні аталған аудандарда электр желілері үзіліп, бірнеше елді мекен жарықсыз қалған болатын. Бүгінгі күні электр желілері қалпына келтіріліп, шығын көлемі анықталуда. Қазгидрометтің анықтамасына байланысты, жаңаорған ауданында 28 метр секундына жылдамдықпен жел соқса, Шиелі ауданында 22 метр секундына жылдамдықпен жел соққан. Шиелі кентіндегі Шиелі инновациялық аграрлы колледжі шатыр ұшқан, оның жалпы ауданы 720 шаршы метр болатын болса, ұшқаны 150 шаршы метр. Келесі Еңбекші ауылдық округіндағы Қосүйенке елді мекеніндегі 84-ші орта мектептің шатыры ұшқан. Ол жерде жалпы шатырының ауданы 1400 шаршы метр болатын болса, ұшқаны 300 шаршы метр. Қазіргі таңда аудандық төтенше жағдай бөлімі қызметкерлері және жергілікті атқарушы органдармен комиссия құрылып, осы жердегі шығынның анықталуда қазіргі таңда. Бұл төтенше жағдайдан жарақат алған, зардап шеккен адамдар жоқ.